Сәлем, құрметті достар! Сіздермен бүгін 3-ші сыныптың 131-ші сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы 140 көбейту 2, 280 бөлу 2 түріндегі жазбаша көбейту және бөлу. Бірінші есеп А есебі, 3 таңбалы санның разрядтарына қара, көбейтудің қалай орындалғанын түсіндір. 140-ты 2-ге көбейткен, 140 деген санды 14-пен 10-ның көбейтіндісі қылып бөліп жазып алады. Және де оны 2-ге көбейтеміз. Сонда 14 көбейту 2, көбейту 10 болады да, 14-ті 2-ге көбейтетін болсақ, 28 болады, 10-ның 1 нөлін соңынан тіркейміз, сонда 280 деген сан шығады. Келесі 14 ондықты 2-ге көбейтеміз, сонда 28 ондық шығады. 14 ондық дегеніміз 140 деген санды білдіреді, ал 28 ондық дегеніміз 280 деген санды білдіреді. Келесі әй есебі көбейтудің баған түрінде орындалуына қара. 140-ті 2-ге көбейтеміз. 0-ді 2-ге көбейтсек 0 болады. Ал 4-ті 2-ге көбейтсек 8 болады. 1-ді 2-ге көбейтсек 2 болады. Сонда 280 деген сан шығады. Келесі екінші есеп А есебі бөлудің қалай орындалғанын түсіндір. 280-ді 2-ге бөлеміз. 280 деген санды 28 көбейту 10 деп аламыз. Сонда бұл 280 деген мағынаны білдіреді. Енді 28-ді бірінші 2-ге бөліп аламыз. Одан кейін барып 10-ға көбейтеміз. 28-ді 2-ге бөлсек 14 болады да. Ал 10-ның 1 нөлін соңынан тіркейміз, сонда 140 болады. Келесі 28 ондықты 2-ге бөлеміз, сонда 14 ондық болады. 28 ондық дегеніміз 280 деген сан, ал 14 ондық дегеніміз 140 деген санды білдіреді. Келесі әй есебі бөлудің баған түрінде орындалуына қара. 280-ді 2-ге бөлеміз. 2-ден қайырамыз. 2-ні толықтыру үшін 1-ден беремін. 2-ні 1-ге көбейтсем 2 болады. 2-ден 2-ні азайтамын 0 болады. Және де жоғарыдағы 8-ді түсіремін. 8-ді толықтыру үшін 4-тен беремін. 2-ні 4-ке көбейтсем 8 болады да, 8-ден 8-ді азайтсам 0 болады. Және де соңындағы 0-ді жай ғана артынан әкеп қойсақ та болады. Немесе 0 болу үшін 2-ге 0-ден беремін де, сонда 0 болып 0-ден 0-ді азайтсам 0-дің өзі шығады. Сонда 280-ді 2-ге бөлсем 140 деген сан болады екен. Келесі үшінші есеп баған түрінде жазып, түсіндіре отырып есептеңдер, дұрыстығын тексеріңдер. 230-ды 3-ке көбейтеміз. 0-ді 3-ке көбейтемін 0 болады. 3-ті 3-ке көбейтемін 9 болады. 2-ні 3-ке көбейтемін 6 болады. Сонда 690 болады. Енді тексереміз. Осы шыққан 690 деген санды қайтадан 3-ке бөлеміз. 6-дан қайырамын. 6-ны толықтыру үшін 3-ке 2-ден берем. 3-ті 2-ге көбейтсем 6 болады. 6-дан 6-ны азайтамын 0 болады. Және де 9-ды түсірем. 9-ды толықтыру үшін 3-ке 3-ден берем. 3-ті 3-ке көбейтсем 9 болады. 9-дан 9-ды азайтамын 0 болады. Және соңында қалған 0-ді 23-тің соңынан тіркеймін. Сонда бастапқы 230 деген сан шығады. Келесі 420-ны 2-ге көбейтеміз. 0-ді 2-ге көбейтемін 0 болады. 2-ні 2-ге көбейтемін 4 болады. 4-ті 2-ге көбейтемін 8 болады. Енді тексереміз. 840-ты қайтадан 2-ге бөлеміз. 8-ден қайырамында 8-ді толықтыру үшін 4-тен беремін. 2-ні 4-ке көбейтсем 8 болады. 8-ден 8-ді азайтамын 0 болады. Және де 4-ті түсірем. 4-ті толықтыру үшін 2-ден беремін. 2-ні 2-ге көбейтсем 4 болады. 4-тен 4-ті азайтамын 0 болады. Және де соңында қалған 0-ді 42-нің соңынан тіркеймін. Сонда 420 деген бастапқы сан шығады. Келесі есеп 690-ды 3-ке бөлемін. 6-дан қайырамын. 6-ны толықтыру үшін 3-ке 2-ден беремін. 3-ті 2-ге көбейтсем 6 болады. 6-дан 6-ны азайтамын 0 болады. Және де 9-ды түсірем. 9-ды толықтыру үшін 3-ке 3-тен беремін. 3-ті 3-ке көбейтсем 9 болады. 9-дан 9-ды азайтамын 0 болады. Және де соңында қалған 0-ді 23-тің соңынан тіркеймін. Сонда 230 деген сан шығады. Енді тексеру үшін 230-ды 3-ке көбейтеміз.
0-ді 3-ке көбейтемін, 0 болады, 3-ті 3-ке көбейтемін, 9 болады, 2-ні 3-ке көбейтемін, 6 болады. Сонда бастапқы 690 деген сан шықты. Келесі, 480-ді 2-ге бөлеміз. 4-тен қайырып, 4-ті толықтыру үшін 2-ден беремін. 2-ні 2-ге көбейтемін, 4 болады, 4-тен 4-ті азайтамын, 0 болады. 8-ді түсіремін. 8 болу үшін 4-тен берем. 2-ні 4-ке көбейтемін, 8 болады. 8-ден 8-ді азайтамын, 0 болады. Және де соңындағы 0-ді 24-тің соңынан тіркеймін. Сонда 240 деген сан шығады. Енді тексеру үшін осы 240-ты қайтадан 2-ге көбейтеміз. 0-ді 2-ге көбейтемін, 0 болады, 4-ті 2-ге көбейтемін, 8 болады, 2-ні 2-ге көбейтемін, 4 болады. Сонда 480 деген бастапқы жауап шығады. Келесі 4-ші есеп, А есебі өрнектерді баған түрінде жазып, оларды есептеңдер. 550-ді 5-ке бөлеміз, сонда 110 болады. Келесі 420-ны 2-ге бөлеміз, 210 болады. 480-ді 4-ке бөлеміз, 120 болады. 120-ні 3-ке көбейтеміз, 360 болады. 320-ні 3-ке көбейтеміз, 960 болады. 210-ді 4-ке көбейтеміз, 840 болады. Келесі 260-ды 2-ге бөлеміз, 130 болады. 840-ды 2-ге бөлеміз, 420 болады. 330-ды 3-ке бөлеміз, 110 болады. 120-ні 2-ге көбейтеміз, 240 болады. 110-ді 3-ке көбейтеміз, 330 болады. 130-ді 2-ге көбейтеміз, 260 болады. Келесі Ә есебі көбейту мен бөлуге осыған ұқсас бір мысалдан жаз. Баған түрінде жаз және дұрыстығын тексер. 130-ді 4-ке көбейтеміз, сонда 520 болады. Тексеру үшін 520-ны қайтадан 4-ке бөлеміз, сонда бастапқы 130 деген жауап шығады. Келесі 990-ды 3-ке бөлеміз, сонда 330 болады. Тексеру үшін 330-ды қайтадан 3-ке көбейтеміз, сонда 990 деген бастапқы жауап шығады. Келесі 5-ші есеп, теңдеулерді шеш, теңдеулердің түбірін өсу ретімен жазып, үлкен су қойманы анықта. Су қойманың атқаратын рөлі қандай? Теңдеулердің түбірі дегеніміз Y-тің орнында тұратын сандар. Яғни белгісіз санды анықтап аламыз, одан кейін оны су қойманың атымен сәйкестендіретін боламыз. Бірінші теңдеуде 310-ға 2-ні көбейтіп аламыз, сонда 160 қосылған Y тең болады, 310-ды 2-ге көбейтсем 620 болады. Енді Y-ті анықтаймыз. Ол үшін 620-дан 160-ты азайтамын. Сонда Y тең болады 460. Бұл 460 дегеніміз теңдеудің түбірі болады. Енді орнына қойып тексереміз. Яғни Y-тің орнына 460-ты қоямыз. Сонда 160 қосылған 460 болады. Тең 310 көбейтілген 2. Теңдеудің екі жағы да 620 тең болады 620-ға. Сонда 460 деген жауапта көк сарай су қоймасы бар екен. Келесі теңдеуде 340-ты көбейтеміз 2-ге. Сонда 797 азайту Y тең болады. 340-ты 2-ге көбейтсем 680 болады. Енді Y-ті анықтаймыз. Ол үшін 797-ден азайтамыз 680-ді. Сонда Y тең болады 117. Енді орнына қойып тексереміз. Сонда 797 азайту 117 болады. Тең 340 көбейту 2. Теңдеудің екі жағы да 680 тең болады 680-ге. Бұл жерде теңдеудің түбірі 117 болды. Олай болса, Сергеев су қоймасы. Келесі теңдеуде 220-ны 2-ге бөліп аламыз. Сонда X қосылған 18 тең болады. 220-ны 2-ге бөлемін,
110 болады. Енді x анықтаймыз. Ол үшін 110-нан азайтамын 18-ді. Сонда x тең болады 92-ге. Теңдеудің түбірі 92 болды. Енді орнына қойып тексереміз. Сонда 92 қосылған 18 тең болады 220 бөлінген 2. Теңдеудің екі жағы да 110 тең болады 110-ға. Теңдеудің түбірі 92 болды. Сонда 92 деген жауапқа қара томар су қоймасы жатады. Соңғы теңдеуде 440-ты 4-ке бөліп аламыз. Сонда 192 азайту x тең болады 110-ға. X-ті анықтау керек. Ол үшін 192-ден азайтамын 110-ды. Сонда x тең болады 52-ге. Енді орнына қойып тексереміз. Сонда 192 азайту 52 тең болады 440 бөлінген 4. Теңдеудің екі жағы да 110 тең болады 110-ға. Теңдеудің түбірі 52 болды. Сонда 52 деген түбірге Самарқан су қоймасы кіреді. Енді өз суреті бойынша орналастырайық, яғни ең кішкентайынан үлкеніне қарай орналасуы керек. Сонда ең кішкентайы 52, одан кейінгі 92, 117 және ең үлкені сонда 460 екен. Олай болса, су қойманың ең үлкені бұл көк сарай су қоймасы екен. Келесі 6-шы есеп, кестені пайдаланып, тура теңдік және теңсіздіктер құрастырыңдар. 630-ды 3-ке бөлсек, 210 болады. Және онымен салыстырамыз, 810-нан 600-ді азайтамын 210 болады. Сонда бұл тура теңдік екен, тең болады. Келесі, 960-тан 640-ты азайтамын, сонда 320 болады. 960-ты 3-ке бөлемін, 320 болады. Бұл да тең болады. Келесі, 320-ны 2-ге көбейтемін, 640 болады. 210-ды 3-ке көбейтемін, 630 болады. Салыстыратын болсақ, 640 үлкен болады. Келесі 347-ні 403-ке қосамын, 750 болады. Және онымен салыстырамыз, 185-ке 775-ті қосамыз, 960 болады. Бұл жерде әрине 960 үлкен болады. Келесі 7-ші есеп, бір ыдыстың 5-тен 1 бөлігіне 6 литр су сияды. Осындай 3 ыдысқа барлығы қанша литр су сияды? Сонда бір ыдысты 5-ке бөліп, соның 1 бөлігін алатын болсақ, 6 литр су сияды. Сонда мына 1 бөлігіне 6 литр су сияды. Және де тағы бір 2-ші бөлігіне де 6 литр су сияды. Және тағы да 6 литр. Осылайынан 5 бөліктің әр қайсысына 6 литр судан сияды. Сонда бір ыдыста қанша су болады? Ол үшін 6 литрді 5 бөлікке көбейту керекпіз. Сонда бір ыдыста 30 литр су болады. Бұл бір ыдыстағы судың мөлшері. Енді бізге 3 ыдысты анықтау керек. Осындай 3 ыдыс бар дейді. Олай болса, 3-ті 30-ға көбейтеміз. Сонда барлығы 90 литр су бар. Бұл 3 ыдыста. Сонда жауабы 3 ыдысқа барлығы 90 литр су сияды. Келесі 8-ші есеп, сырымның есептеуді қалай орындағанына қара. 18-ді 45-ке көбейткен. Бұл жерде 18 деген санды 2 мен 9-дың көбейтіндісі қылып алған. Ал 45-ті 5 пен 9-дың көбейтіндісі қылып алған. Енді
2-ге 5-ті көбейтіп бөлек алып жазады, және де 9-ды 9-ға көбейтіп бөлек алып жазады. Сонда бұл бізде тиімді тәсіл болады. Енді осы тәсілді пайдалана отырып, астыңғы өрнектерді шығарамыз. 25-ті 24 килограммға көбейтеміз. Жиырма бесті бес пен бестің көбейтіндісі қылып жазамыз. Ал 24-ті 6 мен 4-тің көбейтіндісі қылып жазамыз. Енді 5 пен 6-ны көбейтіп аламын. Және оған көбейтемін 5-ті 4-ке көбейтіп аламын. Сонда 5-ті 6-ға көбейтсем 30 болады. 5-ті 4-ке көбейтсем 20 болады. Енді 3 пен 2-ні көбейтіп аламын. Сонда 6 болады да, соңында тұрған 2 0-ді тіркей саламын. Сонда 600 деген сан шығады. Сонда 600 килограмм болады. Келесі 35 литрге 18-ді көбейтемін. 35 деген санды 5 пен 7-нің көбейтіндісі қылып жазамыз. Ал 18-ді 6 мен 3-тің көбейтіндісі қылып жазамыз. Енді 5 пен 6-ны көбейтемін. Және де 7 мен 3-ті көбейтемін. 5-ке 6-ны көбейтсем 30 болады. 7-ке 3-ті көбейтсем 21 болады. 21-ді 3-ке көбейтсем 63 болады. Соңындағы 1 0-ді тіркемін, сонда 630 литр болады. Келесі 14 килограммды 35-ке көбейтемін. 14 деген санды 2 мен 7-нің көбейтіндісі қылып жазамыз. Ал 35-ті 7 мен 5-тің көбейтіндісі қылып жазамыз. Енді 2 мен 5-ті көбейтіп аламын. Және де 7 мен 7-ні көбейтіп аламын. Сонда тең болады 10 көбейту 49 болады. Бұл жерде 49-ның соңынан 1 0-ді тіркеп қоямын. Сонда 490 килограмм болады. Келесі 9-ші есеп, есептерді шығар А есебі. Мектептегі бастауыш сыныптарға 19 литрлік ыдыстағы судың 5-еуі және жоғары сыныптарға 8-і әкелінді. Мектепке барлығы неше литр су әкелінді? Бірінші, бастауышқа барлығы қанша литр су әкелінді, соны анықтап алайық. Ол үшін 19 литрліктен 5 ыдыс әкелінеді. Сонда 19-ды 5-ке көбейтеміз, бастауышқа барлығы 95 литр су әкелінеді. Бұл бастауышқа әкелінген су. Енді жоғары сыныптарға қанша су әкелінді? Ол үшін 19-ды 8 ыдысқа көбейтеміз. Сонда барлығы 152 литр су әкелінеді. Бұл жоғары сыныпқа әкелінген судың мөлшері. Енді бізге барлығы қанша литр су әкелінді, соны анықтау керек. Ол үшін 95 литрге 152 литрді қосамыз. Сонда барлығы 247 литр су әкелінеді. Жауабы: мектепке барлығы 247 литр су әкелінді. Келесі Ә есебі. Әлияның анасы үйіне бір айда 19 литрлік ыдыстағы суға 4 рет, ал Мақсаттың анасы 6 рет тапсырыс береді. Әлияның анасы Мақсаттың анасына қарағанда айына неше литр су кем қолданады? Бірінші, Әлияның анасы айына қанша су пайдаланады, соны анықтайық. Ол үшін 19 литрді 4-ке көбейтеміз, себебі 4 рет тапсырыс береді. Сонда бір айда 76 литр су пайдаланады екен. Бұл Әлияның анасы. Енді Мақсаттың анасын анықтаймыз. Ол үшін 19 литрді 6-ға көбейтеміз, себебі 6 рет тапсырыс береді. Сонда 114 литр болады. Бұл Мақсаттың анасы.
Енді Әлияның анасы Мақсаттың анасына қарағанда қанша литр су кем қолданады. Ол үшін Мақсаттың анасы пайдаланатын судан Әлияның анасы пайдаланатын суды азайтамыз. Сонда 114-тен азайтамыз 76-ны. Сонда 38 литр суды кем пайдаланады екен. Жауабы 38 литр су. Келесі бой есебі, ересек адам тәулігіне 2 литр су ішуі қажет болса, онда 4 адамнан тұратын отбасы сәуір айында неше литр су ішеді? 6 адамнан тұратын отбасы ше, 8 адамнан тұратын отбасы ше. 1 адам 1 күнде, тәулігіне дегеніміз ол 1 күнде деген мағына, сонда 2 литр су ішеді дейді. Ал егер бір отбасыда 4 адам болса ше? Сонда 4 адам болса, 2 литрді 4 адамға көбейту керек біз. Сонда 4 адам 1 күнде 8 литр су ішеді. Ал 6 адам тәулігіне 12 литр су ішеді. Ал 8 адам 1 күнде 16 литр су ішеді. Енді бізге айтады. Сәуір айында қанша литр су ішеді? Сәуір айы дегеніміз бұл 1 ай ғой. Сонда 1 айда 30 күн болады. Олай болса, әр қайсысын 30 күнге көбейтеміз. Енді бізге 4 адамның, 6 адамның, 8 адамның 1 айда қанша литр су ішетінін анықтау керек. Бірінші 4 адамды анықтайық. 4 адам 1 күнде 8 литр су ішетін болса, ал 30 күнді анықтау үшін 30-ға көбейтеміз. Сонда 30 күнде 240 литр су ішеді екен. Енді 6 адам 12 литрді 30-ға көбейтеміз. Сонда 1 айда 360 литр су ішеді. Енді 8 адам 16 литрді 30 күнге көбейтеміз. Сонда 1 айда 480 литр су ішеді. Жауабы 1 айда 4 адам 240 литр, 6 адам 360 литр, 8 адам 480 литр су ішеді. Келесі 10-ші есеп баған түрінде жаз және есепте. Дұрыстығын тексер. 410-ды 2-ге көбейтеміз, 820 болады. Енді тексеру үшін қайтадан 2-ге бөлеміз, сонда бастапқы 410 деген жауап шығады. Сонда 410-ды 2-ге көбейтсек, тең болады 820. Келесі есепте 660-ды 6-ға бөлеміз, сонда 110 болады. Тексеру үшін қайтадан 6-ға көбейтеміз, сонда бастапқы 660 шығады. Сонда тең болады 110-ға. Келесі есепте 990-ды 9-ға бөлеміз, сонда 110 болады. Тексеру үшін қайтадан 9-ға көбейтемін, 990-ның өзі шығады. Сонда тең тағы да 110 болады. Келесі есеп 110-ды 7-ге көбейтемін, 770 болады. Тексеру үшін 7-ге бөлемін, бастапқы 110 деген жауап шығады. Сонда тең болады 770. Келесі есеп 820-ны 2-ге бөлеміз, 410 болады. Тексеру үшін 2-ге көбейтемін, бастапқы 820 шығады. Сонда тең болады 410-ға. Келесі есеп 330-ды 3-ке көбейтемін, 990 болады. Тексеру үшін 990-ды 3-ке бөлемін, сонда бастапқы 330 шығады. Сонда тең болады 990-ға. Келесі 11-ші есеп, сәуле аптаның 7 күнінің бірін іштей таңдады. Осы таңдаған күнінде сұрақтарға тек қана «иә» немесе «жоқ» деп жауап беруге келісті. Сәуле аптаның қай күнін жасырғанын табу үшін оған қанша сұрақ қоюға болады? Бірінші сұрақ қандай болуы мүмкін? Бірінші сұрақты «сен таңдаған күн дүйсенбі ме» деп қойсақ болады. Сонда «иә» деп жауап береді. Сонда бірінші қойғаннан ақ біз анықтасақ болады екен. Енді екінші сұрақты қойып көрейік. Тақ нөмірлі ме?
Дүйсенбі иә, бірінші күн ғой. Олай болса иә, тақ нөмірлі. Тек қана иә деп жауап береміз. Келесі үшінші сұрақ, демалыс күні ме? Дүйсенбі демалыс күні емес, жұмыс күні иә. Олай болса жоқ деп жауап береді. Міне, құрметті достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарды көру үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.